Осы аптада ел депутаттары Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне экстремизмге және терроризмге қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Бұл құжатта нендей өзгерістер орналады? Осы тақырып төңірегінде әңгімелесу үшін сұхбатқа Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Жамбыл Әужанұлы Ахметбеков мырзаны тартты. Жамбыл Әужанұлы, студиямызда қош көрдің. Рахмет. Енді алғашқы сұрақ мынадай. Осы бұл құжатты енді мақұлдадыңыздар бірінші оқылымда. Бірақ әлі де осы тақырыптың, осы сұрақтың төңірегінде талқылайтын мәселелер көп секілді. Бұл құжат, бұл заң жобасы әлі де шек емес пе? Рахмет сұрағыңызға. Заң жобасы шек деп айтуға болмайды. Өйткені бұл заң жобасы бұрыннан бері атқарылып келе жатыр. Егер естеріңізде болатын болса, осы екінші сессияның басталуы кезінде елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың депутаттардың алдында, яғни мәжіліс пен сенат депутаттарының алдына бірнеше мәселелерді, міндеттерді қойды. Соның ішінде бес айқындаған мақсаттың ең бірінші алға қойылғаны ол ұлт қауіпсіздігі, елдің бірлігі, елдің ішіндегі тұрақтылықты алға қойған. Осыған байланысты үкіметте дайындалған терроризмге, экстремизмге қарсы іс-қимыл мәселелері бойынша толықтырулар мен өзгерістер енгізуге Қазақстан заң жобасы бізге келіп түсті. Сол келіп түскеннен кейін жұмыс топтары құрылып, комитеттерде бұл мәселе кең көлемде талқыланып, қазіргі кезде жалпы отырысқа шығарып, бірінші отырыста мақұлданды. Ол дегеніміз әлі де талқылау, кейбір өзгерістер енгізуіне байланысты, депутаттардың ұсынысына байланысты қазіргі кезде екінші оқылымға шығарылатын болды. Екінші оқылымға дейін қазіргі жұмыс топтары қайрадан айтылған пікірлерді, айтылған ұсыныстардың бәрін қайра ескеріп, кейбір нормаларға өзгерістер енгізетін болады. Бұнда президенттің айқындағанында бұл заң жобасында ең басты мәселе бұл терроризм мен экстремизмге іс-қимыл, қару жарақ айналымына бақылау орнату және мынау көші-қон заң жобасындағы нормаларды күшейту болып табылады. Яғни қазіргі кездегі мынау терроризм мен экстремизмнің белең алуына байланысты біздің елімізде осындайлардың алдын алу мәселесіне нақты көңіл аударыла отырып құзыретті органдардың міндеттері күшейтілді, яғни олардың жауапкершіліктері артыла бастады. Міне сондықтан осы тұрғыдан алғанда біз мынау қазір айта кететін жағдай жұмыс топтарында комитеттерде талқылауға қатыстыратын тек қана өзі бұрын құрғандай жұмыс топтары депутаттар ғана емес, осыған кейін көлемде халыққа жариялылық ретінде, халықтың бірге араласу, талқылауға қатысу ретінде мынау парламентке енбеген саяси партиялар, яғни мемлекетте тіркелген, бірақ парламентке енбеген саяси партиялардың өкілдері, үкіметтік емес үкіметтік ұйымдардың және де құзыретті органдардың өкілдері, саясаткерлер, юристтар барлығы осыған тартылып, қазір осы талқылау өте қызу жүріп жатыр. Осының аясына, осы тұрғыдан қарағанда, осы талқылаудың ішінде келіп түскен заң жобасына қаншама жаңадан ұсыныстар барлығы енгізілді. Сол ұсыныстардың барлығын ескере отырып, қайрадан екінші рет оқылымға шығарылу үшін осы ұсыныстарды қайта қарап, сарапшылармен, кәсіби мамандармен бірлесе отырып қайрадан жұмыс жүргізілуде. Оны біздің мәжілістің спикерінің өзі де атап айтты. Заң халыққа арналған, яғни оның орындалуы, оның іске асуы, барлығы жеті механизмдары барлығы қарастырылу үшін осы заң жобасын қайрадан қарап, тәптіштеп, дұрыстап қайрадан екінші оқылымға шығару деген мәселе қойылды. Ол дегеніміз енді қазіргі кезде заң жобасы тек қана екінші оқылымда да мүмкін ұсыныстар қайрадан жаңадан пайда болатын болса, үшінші оқылымға да шығарылуы ықтимал. Бірақ негізі бүкіл сарапшылардың барлығы жұмылдырылғанына байланысты біз таяуда осы заң жобасы өте сапалы, мардымды шығады деген сенімдеміз. Жамбыл Әужанұлы, енді заң жобасы халыққа арналған дейсіздер ғой. Демек, жаңа форматта осы сессия жаңа форматта өтіп жатқан секілді меніңше. Үкіметтік емес ұйымдарды, қоғам қайраткерлерін,
халық шақырып, сол халықтың атын сөйлейтін адамдар шақырып, бірге талқылап жатыр, бірге пікірталас туындап жатыр. Енді сондай бір пікірталастардың бірі осы жалға алған пәтерді тіркеу міндеті бойынша қалай пікірталас туындап жатқанын білеміз. Осы нормаға қатысты сіздің пікіріңіз қандай? Бұл нормаға байланысты өте көп талқылау болды. Оның ішінде мына депутаттар жағынан да, жаңағы үкіметтік емес ұйымдардан да, халықтың атынан сөйлей алатын саясаткерлердің де атынан көп ұсыныстар түсіп жатыр. Ол дұрыс. Сол үшін біз бұл заң жобасын қайра қараған кезде осыны ескеруіміз керек. Ол заң жобасына келіп түскен норма, ол пәтерді жалға бергенде 10 күннің ішінде сол жалға алатын алған адамдарды тіркеу, мемлекеттік тіркеу, яғни жалға алған екендігін айқындайтын құжатпен құжат болу керек деп. Енді қазіргі кезде тәжірибе көрсеткендей, мынау болып атқан экстремистік іс-қимылдарды, террористік іс-қимылдардың барлығын сараптап келе қараса, жалға алушылар, яғни жаттан келген өзінің іс-әрекетін, жат қимылдарын іске асыру үшін 1-2 күн ғана болады екен. 1-2 күннен кейін ол пәтерді қайрадан тастап басқа жаққа кетіп қалады. Сонда осы кезде механизм қандай болады? Бізде нормада 10 күн. 10 күнге дейін тіркеген ол жай қарапайым адамдар, ондайлар болады. Ал егер де олар лаңкестер болатын болса, сонда осы кезде қалай қарады? Бұл механизмді ешкім ойламай қалды. Сондықтан да жаңағы тапсырыс бойынша қайрадан сарапшыларды, кәсіптік мамандарды, ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлерін, ішкі істер органдарының қызметкерлерін, осыған құзыретті органдардың қызметкерлерін бәрін жұмылдыра отырып қайра қарау, яғни 1-2 күнде қалай тіркеуге мүмкіншілік бола ма? Тіркеуге мүмкіншілік болмай ма? Осы механизмдарды қайырдан қарап, соны осы екінші оқылымға ұсынылатын болады. Міне, бұл жаңа тағы да қосымша айта кетейін, бұл тек қана жаңағы шақыру арқылы жұмыс топтарындағы қызметке жұмысқа араласу емес, ол онлайн режимде де беріліп жатыр. Теледидардан егер де бұл жұмыс тобына қатыса алмаған, яғни жұмыс тобына кірмеген, енбеген депутаттар болатын болса, олар жаңа теледидардан тікелей эфирден оларды қарап, сол талқыға араласып жатыр. Сондықтан да мен ойлап отырмын, бұл бүкіл халықтық жариялылық ретінде осы заң жобасын талқылау деп санаймын. Жаңа өзіңіз айтқандай, жаңаша түрде деген, біздің өзімізге де жаңаша, біз өзіміз қуанып отырмыз, өйткені көп нәрселер, біздің ескермеген нәрселерімізді барлығын жаңа келген өкілдері келіп айтып, өздерінің ой пікірлерін ортаға салып, соны енгізуге тырысып бағуда. Шынымен де бұл әлгі айтып кеткен норманың өзі кішкене күмән тудыратын секілді. Өйткені ол адам қылмыскер бола тұра, ол осы норманы біле тұра 10 күн отырмайды ғой бұл пәтерде. 2-3 күн отырады да істейтін істеп, Құдай сақтасын енді. Дұрыс айтасыз. Бұл сол осы мәселені жіті қарамаса, бұның механизмінің өмірінде болып көрмеген, бұл өте қиын норма. Бұны енді қалай шешіледі екенін ертең мына жұмыс топтары нақты өздерінің шешімдерін айтып береді бізге. Ал осы заң жобасында, жаңа құжатта күзет құрылымдарының қызметкерлерінің жауапкершілігін арттыру қалай қарастырылған? Бұнда мынау террористік акт жасаған кезде, бұнда болғанда, Ақтөбеде болғанда жағдайда қару жарақ сататын дүкендерге шабуыл жасап, олардың дер кезінде дабыл қағып хабар бере алмай қалған себебінде және күзет ұйымдарының дер кезінде іс-қимылдарының болмай қалуы да себеп болды ғой. Міне сондықтан да алдағы уақытта тағы да осындай жағдай орын алмас үшін мынау жалға алған немесе нысанды объект дейміз, нысанның иесі, оны иеленуші, не болмаса оның ішінде қызметкерлері дер кезінде өзінің жауапкершілігі артуы үшін оны әкімшілік түрде жауапкершілігін арттырды. Әкімшілік түрде егер де осыны қате істесе, дұрыс істемесе, нормаға, тәртіпке сай келтіре алмаса, онда оларға жаңағы қарастырылған айыппұлдың көбейтілуі. Ол айыппұл бұрынның өзінен де бар. 100 жаңағы еңбек орташа айлық көрсеткіш болатын. Егер мынау тұлға болса, юридический лицо болатын болса 200, коммерциялық юридический болса, онда үлкен ірі кәсіпорындардың болатын болса, онда 300 жаңағы орташа айлық көрсеткішінше айыппұл болатын. Егер ол бір жылдың ішінде қайрадан қайталанатын болса, сондай қателіктер орын алатын болса, онда 2 есеге өсетін болады. Яғни осы
әкімшілік жауапкершілікті арттыру арқылы мынау күзет ұйымдарының өзіне алған міндеттерін дұрыс жауапкершілікпен атқаруға біз ықпал етеміз деген ойдамыз. Сонда осы норманың егер дұрыс жұмыс істеп кететін болса, алдағы уақытта жаңа дүкендер, нысандардың барлығының терроризмға бейімделуі азаяды. Яғни терроризмға жол беріп қоймайтындай, яғни күштер пайда болады. Жаңадан тетіктер пайда болады. Міне осы тұрғыны алғанда жаңағы әкімшілік жауапкершілік дұрыс деп саналады. Мынадай сұрақ қояйын, мүмкін қытығыңызда тиіп қалар. Алматы мен Ақтөбедегі лаңкестік әрекеттерден кейін көпшілік осы заң жобасына өлім жазасын енгізу мүмкін деп топшылаған еді. Бірақ мұндай жаза қарастырылмаған бұл заң жобасында, менің білуімше. Себебі неде? Дұрыс айтасыз, енді ол қытыққа тиетін мәселе емес, өйткені терроризм мен экстремизммен күрес ол бүкіл халықтық күрес қой, ол тек қана бүкіл халықтық емес, бүкіл дүниежүзілік. Оның технологиясын әлі де толық таппай отыр ғой. Сондықтан да бұл лаңкестік орын алған екен, ол өте қиын жағдай болды. Онда қаншама азаматтар шейіт кетті, қаншама бала жетім қалды, қаншама ана жесір қалды деп айтуға да болады. Сондықтан бұндайлардың алдын уақытта болмас үшін жаза оларға қатаң болу керек. Әрине депутаттардың тарапынан да, жаңағы қоғамдық қайраткерлердің де тарапынан өлім жазасына кесу туралы мәселе көтерілді. Бірақ өздеріңізге белгілі, 2003 жылдан бері елбасы қол қойған бұл өлім жазасына мораторий жарияланған болатын. Енді бірақ былай түсініктеме болу үшін мораторий жарияланғанмен ол соттың үкімі, шешімі өлім жазасын шығармау деген емес, ол шығарылған үкімге орындауына мораторий жарияланған. Сондықтан да біз егерде дүниежүзілік халықаралық нормаларға, халықаралық құқықтарға қарасақ, бәріне қарасақ, біз жаңағыдай өлім жазасын кесуге міндетті емеспіз. Яғни бұның өзі өмір бойы, өлім жазасының орнына өмір бойы абақтыға жатқызу, абақтыға жатқызудың өзі де сол жаңағы өлім жазасымен пара пар, ол бәрібір өмір бойы сол түрмеден шықпайды да, соның ішінде не болмаса өледі, өзінің өмірін сол жерде аяғына дейін жеткізетін болады. Сондықтан да біз егерде халықаралық нормаға сәйкес жұмыс істейтін болсақ, оның мүшесі, Біріккен Ұлттар ұйымының мүшесі болатын болсақ, өзіміз халықаралық осы құқықтық нормаларды сақтаймыз десек, онда біз әлі де болса осы өлім жазасын қолдануға тиіс емеспіз. Ол мораторий әлі тұрады, жалғаса береді. Оны қай уақытта алынып тастай ма, не болмаса жалғастырыла ма, оны өмір көрсетеді. Сондықтан да бұл орнына жаңағы жазаның қатаңдатуы ескерілген. Және оны жасамас үшін оның алдын алу профилактикалық жұмыстарының барлығы күшейтіле бастады ғой. Сондықтан да оны мен өзім өлім жазасына кесу дегенді бұл жерде қаламаймын. Қанша десе де халықтың көкейінен шықпай да қалатын шығармын, бірақ дегенмен ішім жанып тұрса да өзім, бірақ дегенмен біз құқықтық елміз, сондықтан халықаралық нормаларға біз бағынғанымыз дұрыс. Түсінікті. Енді Жамбыл Әужанұлы, өкінішке орай біздің уақытымыз аяқталуға жақын, соңғы бір сұрақты қояйын, қысқаша жауап қайтарып берсеңіз. Осы лаңкестік әрекеттер кезінде біздерге, бұқаралық ақпарат құралдарына, журналистерге қалай жұмыс істеу керек? Бізден халық тез ақпаратты қажет етеді, талап етеді. Бұл қиын сұрақ. Бір жағынан ойлап қараса, адами тұрғыдан сіздер кәсіби өздеріңіз істеріңізді атқару үшін әрқашанда дер кезінде барып болған оқиғаны халыққа жария ету. Ол бір жағынан. Бірақ менің ойымша, ойлап отырмын, журналистер жария еткенде оны бірден, мүмкін бір жерде өрт болса, бір жерде бір жарылыс болса, мүмкін ол жарылыс жай бір бензобактан жарылыс болған шығар, өрт байқамай шыққан шығар, мүмкін бір пиротехникалардың байқамай, дұрыс қолданылмай атылуына байланысты жарылыс болған, оны террористік акт деп журналистер өзінің міндетін алып жария етіп жіберу орын алғандар бар кезеңдер. Сондықтан да оны тек ресми түрде
уәкілетті органдар алғашқы жариясын жасамай, террористік акт болды, экстремистік іс-қимыл болды дегенді жария етіп, осыған келіп, кейін барып сараптама жасап, оны халыққа ақпараттандыруға болады. Ал қазіргі кезде ең бірінші барғанда тек қана оны ақпарат ретінде ғана беруге мүмкіншіліктері бар. Сондықтан бірден осындай акт деп өзіне асығыстық жасамау керек. Және ол бір жағынан оларға насихат дегенде болып, кейбіреулері әдейі жасап, бізді міне көрсетсін, осындай біз акт жасадық, мен өзімнің міндетімді атқардым, ананың алдында, мынаның алдында деген өздерінің міндеттері бар ғой. Соған болып кетпес үшін, оларға насихат болып кетпес үшін ақпарат құралдарының қызметкерлері өзінің жауапкершілігін жақсы ұстанған дұрыс деп ойлаймын. Түсінікті, рахмет сізге. Жамбыл Ақжанұлы, осындай алтын уақытыңызды бөліп біздің студиямызға келіп, салиқалы ойларыңызбен бөліскеніңіз үшін алғысымды айтамын. Рахмет сізге. Рахмет. Бүгін бізде қонақта болған Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Жамбыл Ақжанұлы Ахметбеков мырза.